Балалар темір жолының жай айтылған аптаны қорытындылаймыз. Армысыздар, эфирде апта ақпараттық сараптамалық қорытынды бағдарламасы тізгінде Лаура Сарман. Бүгінге айтарымыз. Балалар темір жолының жай не болмақ? Қалалықтардың балалығының балдамы болған аумақ неге айналуы мүмкін? Жұмысыздық дерті дендеп барат, экономикалық мәселенің шешімі қандай? Қасиетті Қошқар атаның халі қалай, қаланың мәдени орнына айналған аумақ туралы бүгін айтамыз. Шымкенттегі балалар темір жолы жаңа серуен аймағына айналады. Демеушілер тарапынан темір жол рельстері алынып, оның орнын заманауи талаптағы веложолдар мен жаяу жүру жолдары салынады. Сондай-ақ бірнеше воркаут алаңдарда қарастырылған. Бұл туралы қала әкімі Ғабит Сыздықбеков Дендрас аймақтан бастау алған балалар темір жолын аралау барысында мәлімдеді. Сонымен қатар шаһар басшысы Тәукехан даңғылы бойындағы жаяу жүргіншілер жолының қазіргі жағдайымен танысты. Қала тұрғындары қыс мезгілінде тротуар тақтайшаларының қозғалысқа қауіпті екенін айтып, бірнеше рет шағымданған. Нәтижесінде қала әкімі жаяу жүргіншілер жолын асфальттеу туралы шешім қабылдады. Балалар темір жолы Дендрас саябақ маңындағы тұлпар мен Қажымұқан стадионындағы спорт станцияларын байланыстырады. Ұзындығы 6 шақырымды құраған темір жолдың жұмысы бұған дейін бірнеше рет тоқтатылған. 2010 жылы қайырымдылыққа қаралған қаржы есебінен қайта іске қосылып, көп ұзамай локомотив толық істен шығып депоға қойылды. Ал 2013 жылы қалалық прокуратура балалар темір жолының қауіптілігін ескере отырып пайдалануға тыйым салды. Қала әкімі Ғабит Сыздықбеков бақ өкілдерімен аумақты аралап, балалар темір жолын қайта жаңғырту шығыны көп жұмыс екенін айтты. Бюджетін халықтың әлеуметтік жағдайына жақсартатын маңызды жобаларға бағыттап, тиімді игеру қажет екенін жеткізді. Жолының бойына жаңа үй салып тастаған, темір жолдарының біраз бөлігін ұрлап кеткен. Енді осылай жата берсе де болатын еді ол. Оны істеу вообще мүмкін емес. Мысалы, басынан қайтып қалпына келтіру үшін содан кейін развязка салынды. Ол жерден көпір салу керек. Үлкен жол қаншама миллиард кетеді. Мысалы, елдер шықпайды пойыздар да, вагондар. Но темір жолдарының өзін бөлек істеу керек. Ол бізде қаламызда басқа проблемалар толып жатқан кезде оны қазір басынан істеу көп миллиардты жұмсап, бұл тиімсіз деп ойлаймын. Қала әкімі жағдайдың жан-жақты зерделенгенін, серуендеушілерге қауіпсіз жағдай жасалынған аймақ болатынын айтты. Екі станса орнын жаяу жүргіншілерге қажетті заттарды сатуға шағын кәсібиелеріне бергелі отыр. Халықтың қауіпсіздігі мен жайлылығын қамтамасыз ету үшін бейне камералар мен жарық шамдар орнатылады. Сондай-ақ туристік полиция тәулік бойы патрульдеу жұмысын жүргізеді. Бір шешім қабылдадым. Мына жерде ені 5 метр, ұзындығы осы. Мына станциядан келесі станцияға шейін кассалермен жүріп өтейік. Сол жерге дейін 5 метрлік жол саламыз, жартысы жаяу жүргіншілер үшін, жартысы велосипед айдау үшін, соны бірге өтейік сіздермен. Шаһар әкімі Ғабит Сыздықбеков, Арғынбеков, Байдыбек би жол айрығын салу көзінде темір жолдың бір бөлігі бұзылғанын ескеріп, жауаптыларға жаяу жүргіншілер жолын ыңғайлы етіп салуды тапсырды. Қала тұрғындарының белсенді демалуына бағытталған бұл жоба бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында жүзеге асырылып жатыр. Яғни балалар темір жолының бойын жаңғыртуға арналған жоба демеушілердің есебінен жүргізіледі. Осы жобалардың бәрі қалада соңғы жүзеге асырылып жатқан. Бәрі біздің демеушілеріміздің қаражатынан сөйленіп жатыр. Бюджеттен бір теңге шыққан жоқ. Мына жобаға да біздің демеушілеріміз көмектесіп отыр. Ана көрдіңіз ба, Әділет деген жігіт қасымызда жүр. Сол кісі ағасымен бірге осыны қалаға көмек ретінде сеперек деп сондай ниетпен көмектесіп жатыр. Бізде парктар, скверлер салынып жатыр көп. Салынып біткені бар, салынып жатқаны бар. Озераны істеп жатырмыз. Жаңадегі Ордабасыдағы алаңындағы фонтандарды қалпына келтіріп жатырмыз. Мынау жолы бар. Бұның бәрі бюджеттің ақшасы кетіп жатқан жоқ. Бұл демеушілердің қаражатына жасалып жатқан дүниелер. Жұмысты апрель айының 19-ына бастағанбыз. Бірдестен бастап кеттік жұмыстарды. Бүкіл бригадаларды жинап, осы жерге күшімізді салдық. Енді план бойынша осы бірінші июньге дейін бітіреміз деп тұрмыз. Құдай қаласа. Қазір пайыз бойынша 60% жұмыс бітіп тұр. Ол осы паребрик қою, бордюрларын жол жиектерінде. Одан кейін тас төгілді. 1-2 километр тас төгілді. Және де асфальт салуға дайын. Жаңа серуендеу алаңын ағымдағы жылдың бірінші маусымына ашуды жоспарлап отыр. Бұл бағыттағы жұмыстардың барлығы қала әкімінің жеке бақылауында болады. Айта кетейік, бұған дейін қала тұрғындары арасында мемлекет және қоғам қайраткері Асанбай Асқаровтың
қолтаңбасы қалған балалар темір жолының өзгеруі кереғар пікір тудырған болатын. Алайда қала әкімі Ғабит Сыздықбеков локомотивтердің ескерткіш ретінде пайдаланылып, темір жол бойының заман талабына сай өзгертіліп, ел игілігіне берілетін алға тартты. Бұдан бөлек мегаполис халқының арыз шағымы ескеріліп, шаһарда сауалнама жүргізілген болатын. Оған қатысқандардың 90% қаладағы тротуар тақталарын асфальт жабындысына ауыстыруды қолдаған. Сондықтан қала әкімі жаяу жүргіншілер жолын асфальттеу туралы шешім қабылдады. Поэтому наше мнение сейчас, что мы будем менять его на асфальт. Біз жаяу жүргіншілер жолын асфальттау керек деген пікірге тоқталдық. Тағы да сауалнама жүргізіп көреміз. Бұқаралық ақпарат құралдарын тартып, халықтың пікірін білеміз. Тұрғындар толық қолдап отыр. Сонымен бірге қаладағы арық-атсыздар да ретке келтіріледі. Жаяу жүргіншілердің соның ішінде балалар қауіпсіздігі басты назарда болады. Жаңбыр жауған кезде оқушылар жарамай судың астына қалып кетеді, өйткені арық тротуардан биік тұрған. Енді қазір біз тротуарды көтеріп асфальтпен, чтоб ертең оқушылар тротуармен жүретін болсын. Әйтпесе бір-екі оқушылар байқамай жаңа арыққа құлап кеткен моменттері бар. Соны жою мақсатында қазір осы мен реттеп жатық, және де бұзылған арықтардың бәрін қалпына келтіріп жатыр. Мынау Майлы Қожа көшесінен бері қарай. Майлы Қожа мен Тәуекелхан ордасы. Иә. Өйткені осы жерде бірнеше рет оқушылар жалып кеткен, даже видеолары бар. Ана паребрик екеуі биік болып қалған, бір шатқа төмен болып, жамбы жауғанда паребрик ортасы суға толып, бір өзен сияқты ағады. Сол себептен жаңа жолы жаяу жүргіншілерге қайғылы жағдай жасау мақсатында осыны жасап жатырмыз. Қаланы дамытуда тұрғындардың пікірі қашанда маңызды. Азаматтардың қауіпсіздігі мен жол жүру бағытын реттестіруде нақты жұмыстар жалғаса береді. Ернұр Бөбеев, Ерол Махашев, Апта. Жұмыссыздық заманауи қоғам үшін әлеуметтік экономикалық мәселелердің бірі, оның деңгейі кедейшілік көрсеткішін арттырып қана қоймайды, сонымен қатар психологиялық соққы болып есептеледі. Шымкент қаласында қазір 13323 адам ресми тұрғыда жұмыссыз ретінде тіркелген. Жалпы жұмыссыздық деңгейі 4.9%-ді құрайды. Биылғы жоспар бойынша 30207 адамды жұмыспен қамтудың белсенді шараларына қатыстыру жоспарланған. Халықты жұмыспен қамту белсенді шараларына қатыстыру үш жоба негізінде жүзеге асырылады. Олар кәсіпкердің қажеттілігіне қарай дағдылар дамыту, субсидияланатын жұмыс орындары, жеке кәсібін ашу үшін жағдай жасау. Шымкентте бақытты жанұя әлеуметтік орталығы жұмыс істейді. 2021 жылы негізі қаланған бұл ұйым қазір тағдыр теперішін көрген талай жанға шарапатын тегізді. Орталық көпбалалы және аз қамтылған отбасыларға арналған. Сондай қапелімде асыраушысынан айырылып қалған қысқа жіпті күрмеуге келтіре алмай отырған нәзік жандылар нақ осы орталыққа жүгініп түрлі әлеуметтік қолдауларға ие бола алады. Сонымен қатар саладағы жаңашылдықтар туралы Гүлсанат Қалмырзағызы ізден көрді. Кезек әлеуетін арттыру бағытында әзірленген материалда. Әлеуметтік саланың басты мақсаты халықты тұрақты жұмыспен қамту арқылы әл-ауқатын арттыру. Қазір еңбек нарығында техникалық және кәсіптік сала мамандарына, атап айтқанда дәнекерлеуші, электрик, құрылыс жұмыстарының шебері мен компьютер және аппаратты құралдардың операторы, көкөніс өсірушілерге сұраныс өте көп. Қазіргі таңда жұмыссыздықтың деңгейі бізге ресми түрде тіркелген азаматтардың саны 12000-нан астам болып тіркеледі. Ал жалпы былай біздің жылдық жоспар бір 30000 азаматты жұмыспен қамту, жылдық жоспар 24-тің. Оның ішінде анау жастар практикасы жастарға арналған, одан бөлек мынау алғашқы жұмыс орындары, қоғамдық жұмыстар, күміс жас деген бар бізде. Одан бөлек мынау ұрпақтар келісім шарты деген сияқты біздің мынау бағдарламаның ішінде бөлінген уақытша жұмыс орындары бар. Нарықтағы сұраныс ескеріліп, кәсіпкерлікті дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы аясында қысқа мерзімді кәсіптік оқыту шаралары да жүзеге асырылып жатыр. Ұлттық жоба 10 міндетті көздейді, оның үшеуі халықты жұмыспен қамту үшін жәрдемдесуге бағытталған. Нақтырақ айтсақ, басты мақсат азаматтардың өз ісін ашып дамытуға жағдай жасау. Қайта курстан оқыту бойынша бұл ол салаға қатысы жоқ, өйткені бұл қысқа мерзімді оқып біз қазіргі таңда жұмыс берушілерден өтінімдер қабылдап жатырмыз. Сол өтінімдер барлығы қабылданып болған кейін комиссия құрылып шешім қабылданады.
шайлық курсқа жібереміз. Қазір таңда колледждер беріп жатыр бізге өтінімдерді. Салаларында әртүрлі мынау механик деген салалар бар, дизайнер деген сала, басқа да құрылысын кіші осы үш айда игере алатын деген мамандықтар қазір қарастырылып жатыр. Өтінімдер барлығы қабылданып болған кейін комиссия құрылып, шешім қабылданады. Шайлық курсқа жібереміз. Қазір таңда колледждер беріп жатыр бізге өтінімдерді. Салаларында әртүрлі мынау механик деген салалар бар, дизайнер деген сала, басқа да құрылысын кіші осы үш айда игере алатын деген мамандықтар қазір қарастырылып жатыр. Оның қарастырылуының өзінің тәртібі бар. Бірінші атамекен палатасына реестр деген бар, тізбесі бар, соған енгізілу керек. Олар сол жерге қазіргі таңда жұмыстар сол жерге өтінім беріп жатыр. Солардың нәтижесіне қарай олар бізге өтінім тастай алады. Алғашқы жобада жұмыс берушілердің сұранысы бойынша жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтарға қысқа мерзімді кәсіптік оқытып, соңынан жұмысқа орналастырылады. Оқу барысында 3 ай бойы шәкіртақы тағайындалған. Биыл осы бағытта 1110 жұмыссыз азаматқа қайта оқыту курсына жолдама берілді. Оқу сәтті аяқталғаннан кейін жұмыс беруші жұмыссыз азаматты әлеуметтік келісім шарт негізінде 10 жұмыс күні ішінде мәлімдеген жұмыс орнына кем дегенде 6 ай мерзімге жұмысқа орналастыруға міндетті. Қазіргі таңда жастар практикасы бойынша 700-ден астам жыл басынан 700-ден астам жаңа бітірген түлектерді орналастырдық. Жылдық жоспарымыз 2,5 адам. Одан бөлек мынау алғашқы жұмыс орнында да жастар қатысады, Ницан атындағы жастар қатысады. Ол жерде де қазіргі таңда 900-ден астам адам. Жалпы жастар саны қазіргі таңда 1,5 жасты жыл басынан бастап қамтып отырмыз жұмыспен. Халықты жұмыспен қамтуда субсидияланатын жұмыс орындары өзіндік мәнге ие. Биылғы жоспар бойынша 7454 адамға субсидияланатын жұмыс орындарына жолдама беру көзделген. Бүгінге дейін 4490 жолдама берілді. Субсидия Анатын жұмыс орындарына жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны, ұрпақтар келісім шарты, күміс жас, қоғамдық жұмыстар, мүгедектігі бар азаматтарға арналған әлеуметтік жұмыс орындар кіреді. Бағдарламаға қатысушылардың еңбек ақысы мемлекет тарапынан өтеліп жатыр. Ал Шымкентте бақытты жанұя әлеуметтік орталығы жұмыс істейді. 2021 жылы негізі қаланған бұл ұйым тағдыр теперішін көрген талай жанға шарапатын тигізді. Айнұр Рүстемова көп балалы ана. Бала тәрбиесімен талай жылдан бері үйде отырып қалған келіншек осы орталыққа келіп оқу курстарынан өтті, кәсіп үйренді. Қолының ебі бар, нәзік жанды тігін тігудің қыр-сырын бес саусағындай меңгеріп алды. Көптеген мәлімет алдым. Мысалы айта кетсек, бизнес тренингтер болды алғашқы. Айгүл Елубаеваның тренингіне қатыстым. Бизнесімді ары қарай қалай дамытсам деген. Өзім қол өнерім бар. 2004-те бітіргенмін. Қазақ-түрік университетті, дизайн модельдерді бітіргем. Сол бойынша, бақыт бойынша үйде отырып, жұмыс жасап отырған едім. Одан кейін ағай маған айтты, сіздің қолыңыз бар, жерде қалмасын деп, маған спонсорлар тауып, маған машинка подарт етіп. Бақытты жанұя орталығының қызмет көрсету аясы өте кең. Түрлі заңгерлік кеңестер мен отбасы банк арқылы үй алуға жәрдемдеседі. Жанұядағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу мен онымен күресу критерийлерді қарастырылған. Ол үшін психолог, медиатор, заңгер және әлеуметтік мамандардың қызметі тегін. Кәсіп бастағысы келген жандарға тігіншілік, кондитерлік, компьютерлік сауаттылыққа үйрету, шаштараз, балаларға арналған массаж және маникюр, дефектолог, логопед сынды түрлі курстарға үйретеді. Орталықты жалпы мақсаты қазіргі таңда тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, отбасы құндылықтарын сақтау. Ол жерде аталар, әкелер кеңесі, әжелер кеңесі, аналар кеңесі қызмет етеді. Одан бөлек былтыр мысалы 19,000-нан аса көпбалалы аналарға қызмет көрсетсек, биыл 3 айында 4,000-нан аса аналарға қызмет көрсетілді. Қазіргі таңда отбасы қолдау орталықтары, жаңағы бақытты жанұя орталығымыз, агрессорлармен жұмыс жүргізіп жатыр. Ашылғалы бері 1,5 мыңнан астам ана осы орталықта білімін жетілдіріп кәсіп ашуға бейімделді. Ресми ақпараттарға сүйенсек, бүгінгі таңда қала бойынша 20 мыңға жуық аз қамтамасыз етілген және көпбалалы ана бар. Әлеуметтік категорияларға жататын азаматшылардың тұрмыстық жағдайын жақсарту мақсатында былтыр 500 анаға тегін оқу курстары ұйымдастырылған. Соның ішінде 200 анаға білімін растайтын сертификат табысталды.
Шипажайға жолдама алу үшін кезекке тұруға келген Мағрипан Баймұханова бұл жаңалықтан хабарсыз екен. Құжатын құшақтап жұмыспен қамту орталығына келгеніне бір сағаттан астам уақыт өтіпті. Жасы 70-ті алқымдаған анаға орталықтағы қызметкерлер жаңа жүйенің тиімділігін түсіндірді. Сол енді кесек ана неге путевкаға выбирать етіндер дегенде жазылып қойған январда еще. Енді келіп айта салайын десем ана ақсу жабылды 42 адам алдым да. Бұл қашан өтеміз білмеймін. Қызым қазір немерем далада тұр, екінші класс оқиды. Мына столдарын біреу істемейді, отыр жастар отыр, ешкім қабылдамайды. Сонда қаяққа баратынын білмеймін. Ана бастығына кірейін десем бастық орында жоқ. Жаңадан іске қосылған бұл жүйені көбісі білмейтін болып шықты. Кезегін күтіп күндікке орталықта уақытын сарп еткендердің сабыр түгесілді. Келіп қайта-қайта талпынып сұрай бермесең жоқ болды. Өздігінен бір барасың ба, бару керексің, кезегің керек деген ондай жоқ. Мына кезекке кеп күтіп отырмыз, соны бір екі деп кеп отырмыз қазір. Бір сағат болып отырғанымыз. Ұсынысымыз сол жылдамызлық хабарлап, пенсионерлерге тезірек-тезірек қызметті жақсылап қазақсы сол. Миллионды шаһарда 92 мыңға жуық зейнеткер тұрады. Екі Ұлы Отан соғысының ардагері бар. 1886 тыл ардагері мен 2 мыңға жуық азамат соғыс ардагерлерге теңестірілген. Енді санаторлық курорттық емделуге жолдама алу үшін әлеуметтік қорғау басқармасына барудың қажеті жоқ, себебі мемлекеттік қызмет түрі автоматтандырылды. На 9 май қарсаңында бізде екі Ұлы Отан соғысына 2 миллионға жуық ақша берілді. Және тыл ардагерлеріне 15 айлық есептік көрсеткіш берілді. Мерзімде тапсырған азаматтар болса келіп жолдама алуға болады. Біз звандап, неғылып шақырып атырмыз, бірақ оны жәңелдегі әрғайсы геошим нүкте кезет портал арқылы кезегі 7000-ға дейін болса келіп алуына болады. Алақшагүл апаның екінші топтағы мүгедектігі бар. Алтын құрсақты ана жыл сайын шипажайда ем қабылдап демалады. Қариялар үшін жасалған осындай мүмкіндіктер үшін Ақшагүл апаның алғысы шексіз. Рахмет, барып атырмын, неше жыл болды. Екінші группа инвалидпен жырағым. Жылда жібереді, жылда әр санаторияға бүйтөпкі береді. Сарағашқа береді, Арысқа береді. Ана немнеге береді, ана Мәңгетке береді. Тағыны бір санаториялар көп енді айтатын ол. Бір көлікке береді. Беріватыр. Жалпы мегаполисте 25 мыңға жуық азамат шипажай кезегінде тұр. Соның 7 мыңына биыл демалыс орындарына жолдама беріледі. Осы мақсатқа 738 миллион теңге қаражат қаралған, зейнеткерлер 4 шипажайда демалады, ем алады. Гүлсанат Қалмырзағызы, Әли Мәлік, Алмаздан Абегұлы, Апта. Өңірдің экономикалық дамуын анықтайтын басты сала өнеркәсіп. Түркістан қаласында 2023 жылы 25-8 миллиард теңгенің өнім өндірілген. 2026 жылы бұл көрсеткіш 15-8 миллиард теңгені құрайтын. Өнім өндіру 61% артқан, соның ішінде жиһаз өндірісі түркістандық бренд қалыптастырып отыр. Осыдан 6 жыл бұрын облыс орталығына айналған Түркістанда құрылыс жұмыстары әлі де қарқынды. Халықты қолжетімді тұрғын үймен қамту жұмыстары күн тәртібінен түскен емес. 2020 жылы Түркістанда 496 пәтер пайдалануға берілген болса, соңғы 3 жылда бұл көрсеткіш 2-3 есеге артып отыр. Көне шаһарда сапалы инфрақұрылым құрылысы да күн тәртібінен түскен емес. Қазіргі таңда Түркістан қаласында тұрғын үй кезегінде 17 мыңға жуық азамат мұқтаж ретінде тіркелген. 2023 жылдың қорытындысымен кезекте тұрған азаматтарға 684 пәтер беріліп, жалпы 3 жылда кезекте тұрған азаматтарға 1518 пәтер кілті табысталған. Түркістан қаласы Отырар мөлтек ауданындағы 5 қабатты 20 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Секциялы үйлердің құрылысы облигация есебінен басталған. Пәтерлерді нарық бағасынан төмен, яғни шаршы метрі 220 мың теңгеден несиеге ұсыну жоқ. Қазіргі таңға 32 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Осы бюджет есебінен салынатқан 32 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сіздер орналасқан қазіргі нысан 5 қабатты 20 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Осы нысанда бұл әр үйде 40 квартирадан жалпы 20 үйде 800 квартираның құрылысы жүріп жатыр. Бұл әр үйдің ішінде 40 квартираның 20-сы трехкомнатный болады. Енді квадрат метр жобамен 80-85 квадрат метр, кейбіреулері әртүрлі. Одан кейін однокомнатныйдан 10 квартира, двухкомнатныйдан 10 квартира. Жалпы 800 квартира.
Одан бөлек бізде Түркістан қаласында жеке инвесторлардың есебінен де тұрғын үйдің құрылысы қарқынды жүруде. Оның қарап тұрсаңыздар, осы нысанның айналасында жаңа келеатқан жолдың бойында көрсеңіздер, о арғы баста 10 үй салынып жатыр. Мына үйлердің артында тағы да 8 үй салынып жатыр 9 этажный. И жалпы құрылыс қарқынды жүріп жатыр Түркістан қаласында. Сұрақтарыңыз болса жауап беруге дайынбыз. Сапасына келетін болсақ, мына үйлерді бұрын біздегі үйлердің енді тәжірибе болып, енді неге байланысты. Қосымша үйлерге қарасаңыздар айтуға болады. Үйлердің біріншісі фиброцементный плитамен сырты қапталатын болады. Оның ішінде минеральный вата деп айтылады. Сонымен қапталып, оның ішінде қабырғалары газоблоктен салынған. Бүгінгі таңға жұмыстар 80%-ға, мына үй 80%-ға біткен, мына қалған үйлер 70-60%-ға дейін біткен. Бітіру осы август айында үйлерді толық бітіреміз. Содан кейін абаттандыру жұмыстарына кірісетін боламыз. Облыс орталығы атанғанына 5 жылдан асқан Түркістанда орталықтандырылған кәріз жүйесінің құрылысы қарқынды жүзеге асуда. 2020 жылдың қорытындысымен қалада орталықтандырылған кәріз жүйесімен қамту көрсеткіші 32.2% болса, 2024 жылдың 1-ші 90-мен 4 нысанның құрылысы аяқталып, абонент саны 20.274-ке жетіп, жалпы көрсеткіш 48.9%-ді құраған. Бұл халқы күн санап өсіп, құрылысы қарқын алған шаһар үшін жақсы көрсеткіш. Түркістан қаласы мынау 22400 гектар аумақтан тұрады. Оның ішінде бүгінгі таңға 36.2% сарқынды су жүйесімен қамтамасыз етілген. Оған 5 аумақ кіреді. Әкімшілік іскерлік орталығы және қала аумағындағы орталық бөліктер кәріз жүйесімен қамтылған. Мәдени рухани орталықта сонымен қатар кәріз жүйесімен қамтылған. Ол, яғни жаңағы 17 мың абоненттен 83 мың халықтан тұрады. 230 мың халықтың жаңа 83 мың халқы кәріз жүйесімен толықтай қамтамасыз етілген. Сонымен қатар мынау 14 нысанды 2021 жылдан бері қарай 3 жыл көлемінде сарқынды су жүйесімен қамтамасыз ету жұмыстары қарқынды жүруде. Оған қала басшысының жоспарына, облыс басшысының жоспарына сәйкес осы нысандар 2025 жылы толықтай пайдалануға тапсырылып, яғни қаламыз 95%-ға 230 мың халықтың 95%-ы яғни кәріз жүйесімен қамтылу жоспарланып отыр. Бүгінгі таңға мынау нысандарды осы үстіміздегі жылы 24-ші жылы кәріз жүйесімен 4 аумақты қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Оған 7 мыңға жуық абонент кіреді. Сонымен қосып ол 55%-ды, яғни қаланың аумағын 55%-ын қамтамасыз ету мүмкіндігі бар. Ал 2025 жылға 95%-ға қамтуға 10 нысанның құрылыс жұмыстары қазір бүгінгі таңға басталып қарқынды жүруде. Сол нысандардың 25 жылы толықтай жылдың соңына қарай кәріз жүйесі толықтай бітіп, абоненттердің бәрі қамтамасыз етілетін болады. Түркістан қаласында сарқынды су желісі 127 шақырым, оның ішінде магистралдық 39 шақырым, көшедегі желілер 40 шақырым, ішкі орамдағы және ішкі ауладағы желілер 48 шақырымды құрайды. Тұран тұрғын үй массивінің сарқынды су жүйесімен қамтамасыз ету құрылысы 2023 жылдың соңында пайдалануға тапсырылса, 12 нысанның құрылысы ағымдағы жыл іске асырылуда. Сонымен қатар қосымша 3 нысанның құрылысы республикалық бюджетке қаржыландыруға ұсынылған. Аталған жобалар толықтай іске асырылатын жағдайда қала аумағын кәріз жүйесімен қамту 80%-ға жетеді. Түркістан ескі және жаңа қала болып бөлінбейді. Шаһар дамыту мақсатында іскерлік орталықтан бөлек аймақтарға жаңа мәдени нысандар бой тіктеуде. Аумағы 1.113 гектарды құрайтын 500 орынға шақталған мәдениет үйінің құрылысы 2023 жылы басталыпты. Мәдени нысанда өнерпаздарға арнап ашық алаңнан сахна, саябақ, автотұрақ және балалар ойын алаңшасын салу жоспарланған. Құрылыс жұмыстары келер жыл ішінде аяқталып қолданысқа беріледі деп күтілуде. Ғимаратымыз 2 қабатты, 1700 шаршы метр, 500 адамға арналған көрермен залы бар. Мердігер мекеме Өмірзақ жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Қазақстанда қыш қалау, инженерлік инфрақұрылым, сылақ жұмыстар жүргізілуде. Аталған жоба өзінің бекітілген кестесіне сәйкес жүргізілуде. Ағымдағы жылы тапсыру жоспарланып отырмыз. Мына қаламыз Түркістанның облыс орталығы мәртебесіне ие болғалы Алла тағала бұйырса, мына биыл 6-шы жыл. Осы 6 жыл ішінде ауыз толтырып айтарлықтай, көз тоятындай, мақтан ететіндей жетістіктерге қол жеткізіп отыр. Атап айтсақ, мынау мінекей мәдениет салаларына, спорт салаларына, медицина және сауықтыру салаларына арнап үлкен-үлкен ғимараттар құрылды. Тұрғын үйлер салынды, мемлекеттік органдарға арнап мемлекеттік мекемелер салынды.
Мына Кожа Ахмет Ясауи бабамыздын айналасында керемет курустар, демалыс орундары салынды. Окуу орундары ашылып жатыр. Көп деген жаңадан көшелер пайда болды. Көшелеріміз асфальттанды, жасыл аймаққа айналып жатыр. Мына енді біз қалық қаланы екі айтып бөлеміз ауызша. Ескі қала, жаңа қала деп. Сол мына ескі қала ескерусіз қалған жоқ. Мына қазір өздері тұрғандарыңыз мына мінекей сол ескі қала. Осы ескі қалада мына жарылқап атында спорттық кешен салынды. Салынды болып пайдалыға берілді. Мына өздеріңіз көріп отырған мінекей мәдениет үйі салынып жатыр. Жанынан жастар орталығы салынып жатыр. Мінекей осындай керемет құрылыстар салынып жатыр. Мынау қаламыз бүкіл түркі әлемінің рухани астанасы айналды. Түркі әлемінің туристік орталығына айналды. Мен ойлаймын, осының барлығы президентіміздің қазіргі жүргізіп жатқан саяси экономикалық саясатының арқасы деп. Ал президенттің сол саясатын тапсырмасын ішінде асыратын кімдер? Ол облыс әкімдері, қала әкімдері, аудан әкімдері. Соның бірі мына мінекей облысымыздың әкімі Дархан Сатыпалды мырза, қаламыздың әкімі Нұрбол Тұрашбек мырза. Мен осы қаланың тұрғыны ретінде сол кісілерге алғысын айтқым келеді. Мына қазақта бір керемет сөз бар. Төртеу түгел болса, төбеде келеді дейді. Халқымыздың ауызбіршілігі, ынтымағы, бірлігі арта түссін. Елімізде тыныштық болсын. Мынау ұлтымыздың жарқында болашақ, бақытты болашағына бәріміз бірге жетейік. Қаладағы жақсы жаңалықтардың бірі жастар орталығына арнайы ғимараттың іргетасы қаланды. Орталықта арнайы демалыс аймағы, стрит воркаут алаңы, амфитеатр, электронды кітапхана бөлмесі, үйірмелерге арналған бөлмелермен шағын спорт зал және көп функционалды залдармен қамтамасыз етіледі. Түркістан қаласында 14-35 жас аралығындағы 71486 жас бар. Президентіміздің әр сөзінде жастарды қолдау менің президент ретіндегі бір міндетім деп айтылған. Сол себепті біздің Түркістан облысының әкімі Дархан Амангелдіұлының қолдауымен осындай жастарға арналған заманауи жастар ресурстық орталық салынып жатыр. Бұның бізге берері үлкен іс-шараларда, үлкен деңгейде өздеріңіз көріп отырғандай дәл қасында мәдениет сарайы салынып жатыр. Мәдениет сарайы мен жастар ресурстық орталығының ортасында ашық аспан астындағы кино көру залы бар және ол жерде үлкен іс-шаралар да өтеді. Біздің бұл жастар орталығы ғимаратының ішінде өзінде қазіргі заманауи электронды кітапханасы бар, тренажерный залы бар, спортпен шұғылдануға және жиналыстар өткізуге үйірме бөлмелері бар. Толық жастарға жағдай жасалған бұл жерде. Құдай қаласа бұның берілу уақыты осы бір ай немесе екі айдың көлемінде беріледі. Жеңіл инструменттермен соғылуда. Және де енді бізде осы биылғы жылы түркі әлемінің рухани астанасы болуына байланысты қала әкімінің қолдауымен біршама үлкен іс-шаралар да өтіп жатыр жастарға арналған. Алдағы уақытта өткізетін іс-шараларымыз түркі әлемінің рухани астанасы болуына байланысты түркі мемлекеттері арасында жайдарман сайысын өткізу және де өзіміздің дертімізге айналған лудомания дерті тақырыбында Қазақстанға белгілі өзіміздің мемлекетімізге үлкен спикерлерді шақырып, жастармен кездестіріп, барлығын осы жерде үлкен неде өткізсек, өзіміздің жастар орталығының ғимаратында өткізсек деген ойымыз бар. Және биылғы жылы тағы да бір үлкен іс-шарамыз осы облыс деңгейінде жас ақындар айтысында өткіземіз. Жалпы облыс орталығында 61 нысанның құрылыс жұмыстары жүргізілуде. 8 әлеуметтік нысан, 3 саябақ, 5 көп қабатты, 20 тұрғын үй құрылысы мен 30 нысанда инженерлік инфрақұрылым жүйелері жүргізілуде. Бұдан бөлек облыс орталығында 5 спорт кешенінің құрылысы қарқынды жүргізілуде. Тұрсынов көшесінде орналасқан стадион жаңартылып, сондай-ақ Парасат саябағын реконструкциялау жұмыстары аяқталуда. Шаһарда белсенді демалыс саябағы мен айналма жол бойында демалыс аймағы жасақталуда. Түркістанның атын шығаратын сапалы жиһаздар Азия бренд кәсіпорнында жасалады. Кәсіпорын 1,5 гектарға орналасқан 150 адамды тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Жылына 22 мың жиһаз жасап шығаратын кәсіпорынның жылдық тауар айналымы 1 миллиард теңгеден асқан. Отандық өнім Түркістанға ғана емес, Алматы, Астана, Шымкент, Қызылорда және Тараз қалаларына сатылымда. Сонымен қатар Ресей мен Қырғызстанға экспортталуда. Басында сұраныс кредитсіз, басқасыз, кішкентай үйден бастадық. Бір-екі адам болып бастап, магазин ашып, қазіргі жағдайда 150 адам жұмыс жасап жатыр. Кейін-кейін үлкейген кезде, жаңа технология әкелетін кезде субсидияға жүгіндік.
атамекенден даму қорлары жақсы көмек берді. Солардың арқасында біраз техникалар алып келдік. Соның арқасында качество болып, қазіргі экспортқа шығарып жатқан жағдайымыз бар. 150 адам жұмыс жасап жатыр. Жылына 22 мың дана жиһаз шығарамыз. Оны біз үлкейту мақсатында тұрмыз қазір, Құдай қаласа. 1000 жұмыс орнын ашу ниеттеміз. Экспортқа Ресейге, Қырғызстанға шығарып жатырмыз. Өзіміздің елде, әр облысында, әр райондарында бар. Шетелден сұраныс бар, енді оған қаражат керек, оған опыт керек. Соны біз арқасында жүрміз қазір. Түркістан қаласында қол өнер бұйымдарын жасау ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатқан үрдіс. Қалада Түркістан қол өнер одағы қоғамдық бірлестігі жұмыс жасайды. Құрамында 115 мүше тіркелген, сонымен қатар Түркістан қаласының балалар қол өнер мектебі жұмыс істейді. Мектепте 475 оқушы өз өнерін шыңдап, ата дәстүрді игеруде. Түркістан қаласында қол өнершілерді қолдау мақсатында тұрақты түрде қол өнершілер көрмелері, сайыстар, іс-шаралар ұйымдастырылады. Қала қол өнершілері қалалық көрмелерге тұрақты түрде қатысуда. Жұмыс бастамай тұрып, жұмысқа ағашымызды айдап аламыз. Кептіріп, жарып кетпеу үшін. Сосын барып, эскизін новая сызып, осы жұмысымызды дайындаймыз. Одан кейін барып, ішін шауы бар, процесі, ішін тазалау бар, мынау істеп жатқан затым, мынау ет салатын астау. Шетін бәрін былай ойып түседі. Негізі былай томалақ болу керек қой. Осы абаны неғып басқа бір түрін өзім жаңалатып істеп жатырмыз. 2023 жылдың 6-10 ақпан күндері аралығында қолөнер саласындағы зерттеу жұмыстары жүргізіліп, жергілікті қолөнершілердің тәжірибелерімен алмасу мақсатында Түркістан қаласы әкімінің ұйымдастыруымен бірлестік мүшелерінен құралған делегация Өзбекстан Республикасының Самарқанд қаласы мен Ферғана облысына қызметтік сапарға барды. Іссапары барысында өзбек ұлтының қолөнерімен танысты. Тұрғындардың сұранысы бойынша биыл белсенді ұзақ өмір секторының Бекзат Мөлтек ауданында нөмір бірінші филиалы ашылыпты. Ғимаратта денсаулықты жақсартуға арналған арнайы бөлмелер, массаж кабинеті, зияткерлік ойындар мен бильярд бөлмесі, тұз шахтасы, жаттығу жасауға арналған бөлме жасақталған. Қазіргі таңда қаламызда 3 орында 3 нүктеде қызмет көрсетуде. Бүгінгі таңға дейін 4000-ға жуық қаламыздың тұрғындары қызмет алды. Оның ішінде аз қамтылған отбасылар, әлеуметтік осал топтар, мүмкіндігі шектеулі жандар және қарияларымыз бен аталарымыз бен апаларымыз. Бізде бұл әлеуметтік қызмет көрсету орталығы 3 бағытта жұмыс жасайды. Тең қоғам, қамқорлық, белсенді ұзақ өмір. Бізге жаңағы қаламызда 2 орында болған, енді халықтың сұранысына байланысты Бекзат Мөлтек ауданында осындай белсенді ұзақ өмір ғимараты жаңағы филиалы ашылды. Қазіргі ашылғанына бір ай болды. Бір айдың ішінде 400-ге жуық тұрғындар келіп қызмет алуда. Бұл жерде алғаш келген тұрғындарымыз, жаңа қарияларымыз, бірінші жаңа медициналық бөлмеден, психологиялық кабинеттен өздерінің жаңағыдай сұрақтары бойынша сұхбат жүргізеді. Сонымен қатар армен қарай гимнастикада жаңағы қарияларымыз өздерінің бильярдта, теннисте, тұзды бөлмесінде өздерінің қажетті денсаулығына қажетті сауықтыру шараларын қабылдайды. Қазір біз Бекзат Мөлтек ауданында 30 мыңнан аса тұрғын бар. Бүгінгі таңда 2 кезеңмен жұмыс жасап жатыр. Мәдени спорттық шаралардан бөлек мұнда әжелер қолөнермен дайындалсада, апалар кесте тігіп, киім тоқып, білгенін өзгелерге үйретеді. Зейнеттік жаста ішіп ұспай, қариялар уақытын қызықты өткізуде. Бұл белсенділерге өте тиімді орталық. Біз бұл жерге келгенде тек жаңағыдай мемлекет анандай массаж алдық, сосын кейін жаттығуларға қатыстық. Одан кейін мына өнер терапиясы деп осы тәпішке тоқуды бастадым. Мен немереме бірінші юбкадан бастадым, тәпішке тоқыдым 5-6, содан кроссовканы, одан кейін жаңағы енді сумка тоқып жатырмын. Керемет болып осы немізге, президентімізге, осы жерде облыс әкімдеріне және осы ғимараттың ашқан Гүлжамал ханымға рахмет. Біз көп тиімді пайдаланамыз, үйде жатып жаңағы ауырғанша осы жерден келіп өзіміздің жаңағы құрбымызды табамыз, бір бірімізбен сырласамыз. Керемет ашылған орталық, осындай орталықтар көп болса деп. Енді бұны заттарымызды, дүниелерімізді сатамыз, біз қосымша табыс. Біз
келген адамдар, осы жерде келген адамдар алады. Сосын өзіміздің үйіміздің жанында жолдастарымыз, көршілеріміз көреді. Мұнда зейнеткерлер мен мүмкіндік шектеулі азаматтарға күндізгі сауықтыру, демалыс және сүйемелдеу қызмет көрсетіледі. Жан мен тәнді емдеп, ардагерлердің бос уақытын тиімді өткізуге жағдай жасалған. Бір айда 150 адамды қабылдауға қауқарлы. Жалпы Түркістан қаласында 15 мыңға жуық зейнеткер бар болса, оның 8 мыңға жуығы Бекзат мөлтек ауданында тұрады. Халықаралық туризм және меймандостық университеті туризм саласындағы еліміздегі алғашқы бейінді мемлекеттік университет. Биыл құрылғанына 5 жыл толып отырған университет алғашқы түлектерін ұшырмақ. Университет 2021 жылдың 1990-ында Қазақстан Республика жоғары оқу орындарының арасында бірінші дүниежүзілік туристік ұйымның мүшесі болды. 2023 жылдың қазан айының басында университет Түркияның жоғарғы білім кеңесі мойындаған шетелдік жоғары оқу орындарының тізіміне енгізілді. Қазіргі таңда университеттің қабырғасында 2600 студент дәріс алып жатыр. Бұның ішінде біз дайындап жатқан жаңа сіз көрген үш негізгі бағыт ол туризм, қонақжайлық және спорт бағыты. Жалпы 11 білім беру бағдарламасы, бұның ішінде 7 білім беру бағдарламасы тек қана Қазақстан бойынша тек қана осы өзіміздің университетімізде ғана бар. Жаңағы сіз көрген спорттық туризм мысалы. Жалпы айтсақ, биыл мына 5 жылдықты атап өтіп жатырмыз. Сонымен қатар алғашқы тұңғыш түлектері шығайын деп жатыр. 461 маман осы бір айдан кейін дипломдарын қолына алып, осы қанатын қағып, осы білім ордасынан қара шаңырағынан аттанғалы жатыр. Жалпы өзіңіз білесіздер, үкімет тарапынан қазіргі таңда үкіметтің қаулысына сәйкес 20 туристік дестинация бекітілді. Бұның бірі Түркістан, Түркістан өңірі, Түркістан қаласы, жалпы Түркістан облысы. Сол қазіргі таңда мына мамандардың арнайы туристік саладағы тап болғанына сәйкес біз өз үлесімізді қосамыз деп жаңартып жатырмыз біздің білім беру бағдарламасы. Университет қызмет көрсету саласы үшін кадрлар даярлайтын өзінің білім беру бағдарламаларына дуалды оқыту элементтерін енгізген Қазақстандағы жалғыз бейінді жоғарғы оқу орны халықаралық және ішкі туризм экскурсиялық қызмет көрсету мен жеке турларды ұйымдастыру, туристік дестинациялар менеджменті, ұйымдастырылған туризмді басқару және экскурсиялық анимациялық қызмет, спорттық туризм, спорттық сауықтыру, фитнес мамандығы ретінде алғашқы рет осы университетте оқытыла бастады. Оқу орны ерекше туристік нысандары бар. Түркістан қаласында орналасуы өңірде осы саланы дамытуға оң ықпал етпек. Есептік жиынға қала әкімі Нұрбол Тұрашбеков арнайы келді. Бақ өкілдерінің сұрақтарына тұшымды жауап берді. Қаланың қасбетін ретке келтіру жағына арнайы тоқталды. Сіздің айтып отырған мынау біздің жаңа қалада қазір осындағы жердегі кондиционердің өзінің орынсыз жерге орнатылған өзінде мысалға осының барлығына рұқсат талап қойып отырмыз. Алдағы уақытта енді нәтижесі болады. Өткен жылдан бастадып, үлкен үйлеріне кірген кезде кім қалай шнурларын бәріне, ол енді кіреберістің өзінде жақсы көрінбейді. Жаңағы сіздің кір жайып қояды деген мәселеңізге, балкондар жабылмайды деген мәселеңізге, оған енді қазір бірте-бірте өтеміз ғой деген ниетіміз бар еді. Тұрғындардың енді қазір былай айтқан кезде жеке мүддесіне қол сұғуы болып та келеді ғой. Негізгі талап болу керек қой, бір ерекше талап міндетті түрде оны сол талап бойынша жұмыс жасап тұрамыз қазір. Университет ерекшелігі дуалды оқыту жүйесі қолға алынған, яғни студент оқып жүріп білім ордасы келісімшартқа отырған нысандарда ақылы түрде жұмыс істей алады. Қазіргі таңда 2554 студент білім алып жатқан оқу ордасында жыл сайын 800 грант бөлінеді. Бүгінде білімгерлердің 2338-і грантта оқыса, 216 студент ақылы негізде білім алады. Биыл университет алғашқы 463 түлекке диплом табыстайды. Түркістан қаласынан Кенжехан Дүйсенбір, Улан Рүстем, Алмаз Данабекұлы, Апта.
Ошқаратаның халы қалай, ол қала ортасындағы жер асына бастау алатын бұлақ суы Бадам өзеніне құят. Аңыз бойынша ерте заманда шығыстан батысқа бір керуен келе жатады. Ыстық шөл шексіз дала созылған асу кешіп, ұзақ сапар жасапты. Сапаршылар шаршап, сулар таусылған тіпті. Түйелер де шөлде бәрен келе жатыпты. Бір күні жол бойындағы үлкен таста отырған бірақ сақалды көріпті. Керуен баса шалдан суға дейін әлі алыс па деп сұрайды. Сонда шал, егер мен отырған тасты жылжытсаңдар, су табасыңдар деп айтыпты. Керуеншілер тасты жылжытқанда астынан мөлдір таза бұлақ аға бастайды. Құтқарушының есімін сұрағанда ақсақал қошқар деп қысқа жауап беріпті. Кейін кішкентай бұлақтар бір керемет өзенге қосылды, жағасында тоғай өсіп, жанына еңбекқор адамдар көшіп келді. Оларды алғаш шымкенттіктер деп атасақ болады. Қошқар ата кесенесі жағасында қойылған өзенді ұлы кісінің есімімен атай бастаған. 2010 жылдан бастап өзен қорғалатын табиғи аумақ болып саналады. Өзен бастауы Ордабасы алаңына дейін ірі қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп, 1,5 шақырымға жуық жалпы серуендеуге арналған орын пайда болды. Қошқарата өзені Шымкенттің тарихы, сондықтан оны күтіп ұстау күн тәртібіндегі өзекті мәселе. Бұлақ басынан басталған абаттандыру жұмыстары өзен арнасын жағалай жүргізіліп жатыр. Бұл Қошқарата өзенінің Ордабасы алаңын қиып өтетін арнасы бұрын бұл маңқараусыз жататын еді. Өткен жылы осы жерге абаттандыру жұмысы қолға алынып, Жангелдин көшесіне дейінгі жалпы ұзындығы 1,8 шақырым жер қалыпқа келтірілген. Игілікке жергілікті тұрғындар разы. Өзім осы Қошқарата өзенінің осы маңайында тұрам да. Бұрын бұл қараусыз, өзімен өзіне өзен ағып жататын. Кішкене түнде мысалы үшін қыз баласымын ғой, енді жүруге қорқатынмын. А қазір мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай осындай күшті, міне көпір істеп қойды, осындай жөнде жұмыстарын жүргізгеннен кейін енді маған комфортно десем артық айтқаным емес ше. Бұл жерлердің бәрі ашық шашып жататын еді негізі. А қазір мынаның бәрін қоршап жауып, уже нормальный болған қазір. Қаншалықты жақсы болып тұр қаланың тұрғындарына? 100% жақсы болып тұр. Қаланың еще көркін келтіріп тұр, дана. Кейін жақсы болып тұр. Барлық жерді күшті болып жатыр. Президентімізге алғысымыз шексіз. Жары күшті, әдемі әрі. Я, балалар да ойнап жүр. Үлкендер де отыр, демалыс орындары бар. Жергілікті билік қала тұрғындарына жайлы орта қалыптастырғанымен азаматтар сол игілікті бағаламай жататын кездер де жоқ емес. Сондықтан мамандар шымкенттіктерді тазалыққа шақырып отыр. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық құрылтайдың үшінші отырысында еліміздің мәдени мұраларын кеңінен дәріптеуді айтқан болатын. Шаһарда да осы бағыттағы жұмыстар қарқынды орындалып, күтіп баптау жұмыстары жүзеге асырылып келеді. Бұл жұмыстар негізге жалпы айтқым келгені осындай табиғи ескерткіштерді, өзен көлдерді күтіп ұстау, олардың тазалығына жауап беру тек қана мемлекеттің міндеті емес, бұл жалпы тұрғындардың азаматтық жаңағы позициясы, өзінің әлеуметтік жауапкершілігі болу керек. Бұл жерде жақын жерде орналасқан тұрғындар осы өзен арқылы қаншама тұрғын осыны суын пайдаланып отырғанын түсіну керек. Қошқарата өзені Шымкенттің тарихының бастауы, ол қашанда табиғи ескерткіш ретінде жоғары бағаланады. Әрі қасиеті мол судан жанға дауа тауып жүргендер де баршылық. Сондықтан өзен арнасын абаттандыру ісі шектеліп қалмақ емес. Алдағы уақытта Жангелдин көшесінен Алпысбаев көшесіне дейінгі жағалауды жайқалту жоспарланып отыр. Қарата өңірінде дүниеге келген Қошқарата 11-ші ғасырда өмір сүрген десет, азан шақырып қойған есімі Қылыш, төртінші атасы Арқар деген асқан батыр адам болған екен. Сол сен енді Арқардай бола алмассың, Қошқардай бол деп жанама ат қойыпты. Кішкентайынан алғырлығымен, зеректігімен көзге түседі. Талабын ерте байқаған ата-анасы оны 7 жасында Бұхараға оқуға жібереді. Ол жақта да Қошқарата ерекше дарынымен, қабілетімен ұстазының көңілінен шығады. Ұстазы оны өзгелерден оқшаулап, ықылас ілтипатпен қарайды екен. Бұл басқа шәкірттердің ашуын тудырады. Ұстазының қой деген сөзін ұқпай, басқалар оған үнемі тиісіп жүреді. Бір күні ұстаз шәкірттердің бәрін отын алып келуге жұмсайды. Сол кезде Қошқаратаның қасиетіне өзгелер куә болсын деп өзенің арғы бетіне жібереді.
сонда ол судың бетімен жүріп өтет, табаны судың бетін сырып қана арғы бетке батпай жетет. Таңдамаша болған айналасындағы адамдар содан кейін ғана оның қасиетін мойындапты. Маражан Есімбеков Қошқар атаның шарақшысы, қорықшысы және тұрақты келушісі. Шипал суды ластанудан айналасын күл қоқысынан сақтауға септігін тегізіп бәрін бақылауында ұстайды. 2000 жылдық тарихы бар осы қазынамызды сақтауымыз керек деп шырылдайды. Қазір билік тарапынан мол мұраны сақтауға, күтіп ұстауға көңіл бөлініп жатқанына қуанышты. Ал енді қазіргі таңда осы Қошқар ата өзенінің бойы 2014 жылдан бері абаттандырылды. Ол мемлекет қолға алды. Қазіргі таңда дендрологиялық саябақтың 30-ға жуық қызметкері қызмет етеді. Осы жерде жағы шөбін тазалайды, басқа да қоқыстарды тазалайды. Дәл қазір өзен бойында адамның толассыз ағыны жоқ. Балалармен бірнеше ересек шипалы суға түсіп жүр. Жай ғана серуендеуге келетіндер жоқ емес, алайда шілденің аптап ыстығында 10 мыңға жуық адам келіп, ұзына бойы созылып ағып жатқан өзенде бос жер қалмайды. Алайда қасиетті Қошқар ата соншама адамды да еріп, суын тазартуын тоқтатпайды екен. Ол кезде халық көптігіне байланысты көп адамдар қоқыс қыз береді, жүрек қан тамырларын оятатын магний бар, кальций бар, одан кейін гидрокарбонат дейді, 13 элемент бар. Енді сол 13 элементтің адам ағзасына пайдасы бар, жүрек қан тамырларына. Одан кейінгі келген адамдар суға түскен кезде, мынау қазіргі таңда біздің соңғы кезде 15 жылдың жуығы болды, бір инсульт деген, инфаркт дегендер содан жазылып, осы жерден ем алып пайдалы. Аңыз бойынша Қошқар атаның өзі білімді, көзі ашық, өз заманынан озып туған адам болған. Ақсақал су іздеп жүргендерге жөн сілтеп, тастың астынан осы бұлақты тауып берген дегенде әңгімелер ел аузында жүр. Ең бастысы, қазыналы жерлерді күтіп ұстау, әлемге таныту ісі елімізде қолға алынып жатыр. Қошқар атаның даумаға абаттандырылып, алдағы күндері адам танымастай өзгереді дейді шенеуніктер. Лаура Сарман, Рулан Рүстемов, Нұрлыбек Ысқарұлы, Апта. Бұл аптада бірқатар өзгерістер болды, жаңалықтар айтылды, жазылып жатыр. Бастысы, халықтың мәселесі, шешілуі керек түйіндер тарқатылып, айтылуға тиісті дүниелер жарыққа шықса болғаны, ал біз әзірге қорытындылаймыз. Естеріңізге салайық, біздің міндетіміз ақпарат беру, талқылау алаңын құру. Сау болыңыздар!